Түнгі 11 доларға 16 минут Ешіл өзәннің Ленин урамында яшаушылар күшілі шортлау таушы іште. Бұл 39 ай ұртындағы 8-ші хам 7-ші қаттағы фотерлар жемірілуі бұла. Инде 4 минуттан ғадәттен тыш хәл орынына янғын сүндірушілер хәм құтқарушылар келе. 1974 елда түсілген йортыны газдан хәм электрдан айыралар. Онда яшаушыларыны урамға шығара баштайлар. Бірнеше минуттан құтқарушылар зиян көрген фатирларына қарай башлай. Хәрәбәләр астынан олы яштегі хатын-қызны тауып алалар. Аны табиблар хастаханага реанимацияға алып китә. Раз, два, сәлі! 12-ші ярты құтқарушылар шартлау болған фатирда 83 яшлік иратның өлі гәудәсіне тап була. Зиян көрген тағын 5 кішіні Яшілөзән хастаханасына ұзаталар. Түн ұртасына фожиға орнына Татарстан прокуроры орынбасары Алексей Заика, ғадәттен тыш хәлләр министры Рафис Хабибуллин Яшілөзән районы жетекшілігі килә. Оператив штаб ұйыштырыла. Онда сөз харабелеріні оралау һәм йортның ғымуми тұрышы турында бара. Ребята обследуют, идут по квартирам, по стене, которая выходит на улицу Ленина, посмотреть, есть ли там трещина. Бірінші йортыда тикшеру комитеты соқсызлық арқасында өлімге душар ету мәддәсі бойынша жинәйәт іші аша. Всех эвакуируется в ДК Горького. Бұл йортта 96 кіші тіркелген, бұлар шартлау уақытында үйде болушыларыны башта шәһәрнең мәдәният йортына орнаштыралар. Соңырақ 12 кішіні Идел ял йортына көшірәләр, оларға психологлар ярдәм итә. В основном люди разъехались по своим родственникам. Йортта яшәүчеләрнең күбесе туганнарына таралышты. Ял йортында булучылар кайнар ризык белән тәэмин ителде. Төнлә Яшелүзәндә муниципаль дәрәҗәдәге гадәттән тыш хәл режимы кертелде. Фаҗига урынында бер юлы 87 кеше эшләгән. Илгиз Шәкүров, Айрат Нәҗипов, Наил Абдуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын тыңлы рус сайтында карап була.